Табиғатты қалай аялауға жетіп, бұл туралы экология комитеті өкілдері заң нормаларын түсіндіру барысында айтты. Сөздерінше, жаңа заңға сай норманы жергілікті билік бекітеді. Сондықтан мегаполистегі заңсыздықтарды болдырмау үшін жауаптыларға жұмысты бақылауға алып, қаланы абаттандыруды күшейтуді тапсырды. Ал қала тұрғындарын заң ережелерін сақтауға шақырды. Кері жағдайда шара қолданылуы мүмкін. Айта кетейік, өсімдіктер туралы заңға мемлекет басшысы қаңтар айының 2-сіне қол қойып, ол заң наурыз айынан бастап күшіне енді. Siz misal otbasınızda 5 adam turatın bolsanız, 5-öyüñiz çıksañızlar, ar qaysı misal belinen norma 3 kilogram bolsa, 15 kilogram aytın çıqqanday ruxsat quşatsız, çıqqanday bağanağı tölem aqsız jıñay alasızlar. Endi kezekte onu jıñaw barısında ärine ana jıñaw tärtibin saqtaw kerek. Misal eger de siz onu tamırın alatın bolsañız, bağanağı är ösimdik türlerine säkes он мысалы тамырын тереңдігі қаншаға дейін алуға болады. Одан оны алып болған соң қалай қайтадан орнына келтіру керек. Енді ол бізде өсімдіктер дүниесін пайдалану қағидасында көрсетілген. Ең басты мақсат еліміздегі орман белдеуін сақтау. Ол үшін комитет сирек кездесетін өсімдіктерді тексеріп қана қоймай, оларды сақтауға да атсалысуға жететінін айтады. Мәселен, экология жанашырларын Шымкенттегі дендросаябақ мәселесі алаңдатып отыр. Олар комитет өкілдерінен бақты қадағалауға алуын сұрады. Өткені дендрологиялық саябақта бұған дейін бірнеше рет өрт оқиғасы тіркеліп, заңсыздықтар орын алған. Дендропарк бойынша қазіргі кезде мәселелер болып отыр. Сол мәселелердің барлығы толыққанды шешілгеннен кейін, егер де біздің инспекцияға құзырет берілетін болса, оған ер шоғырлы табиғи аумақ деген статусты берілетін болса жергілікті атқарушы билік, онда біздің аймақтық инспекция ол жерге бақылау қадағалау жұмыстарын жүргізеді. Дегенмен ағаш кесу өрт сияқты заңсыздық орын алса, комитет тарапынан дереу құқық қорғау органдарына хабар беріледі. Яғни мұндай жайтқа бей-жай қарамаймыз дейді мамандар.